Окей, балалар, біздің бауырларымыз Түркия елі жайлы кім айтады? Мен айтам. Қазақ түрік бір туған. Түркияның астанасы Стамбул қаласы. Дұрыс емес, Стамбул емес қой. Ой, топас, соны да білмейсің бе? Түркияның астанасы Баку ғой. Ой, топас, Баку Әзірбайжан астанасы ғой. Түркияның астанасы Анкара қаласы. Ойбай, не болды соншама? Бүкіл адам қателеседі ғой. Мен де бірінші рет қателесіппін өмірімде. Топас деме маған. Kind, мейірімді. Be kind, мейірімді болсайшы. Ей, Баха, сен де be kind to me. Маған мейірімді бол. Ой, кетші бар, сен топассың ғой бәрібір. Окей, достар, бір-бірінді мазақтамаңдар. Мейірімді болыңдар. Сонымен қатар, be kind to old people. Қарт адамдарға мейірімді болыңдар. Be kind to animals. Жануарларға мейірімді болыңдар. Болды, достар, сендер осы видеоны тағы бір рет көріңдер. Ал мен кеттім, арманыма жеттім. Thank you.